Эх, Абай бауырым, елден алыста, туған жерді сағынып, достарыңды сағынып, оқып, еңбектеніп жатқан жайың бар. Бүгін сондай атаулы күн, сені анаң өмірге әкелген күн, сен мына өмірдің жарығын көрген күн. Бұл да бір сен сияқты бір тұлғасы биік жігіттің атаулы мерекесі деп ойлаймыз. Және сәйкесінше сен біздің досымыз болғандықтан, тек қана сол себептен бұл мереке бізге де кішкене қымбат. Абай, туған күнің құтты болсын, және мына құттықтау достарыңның атынан қабылда. Әрқашанда шуақ шашсын арай күн. Еңбегіңе қызыға тек қараймын. Спорт десе асын жерге қоятын. Талабымен есінде жүр, талайдың. Дем алу Англияның төрінде. Құлдықтың белгісі деп санаймын. Намысыңмен жігеріңді арқалап. Биіктерде жүргеніңді қалаймын. Астаналық достарыңның сәлемі құтты күнің құтты болсын, Абай!